Білемісің балапан, жәндіктердің ішкі қаңқа сүйегі болмайды. Оның орнына олардың сыртқы сауыты қалады. Оны экзоскелет деп атайды. Жер бетінде жәндіктер 400 миллион жыл бұрын пайда болды. Кезінде олардың 8 миллионға жуық түрі болған. Бүгін бұл сан 8 есе азайды. Қазір ғылымға миллионнан астамы белгілі. Бірақ соның өзінде жыл сайын жәндіктер планетамыздың барлық егін алқаптарында өндірілетін өнімнің 1/4-ін жеп қояды.